Шығыс Қазақстан облысының Ұлан ауданында жаңа тауарлы сүт фермасы ашылды. Бұл елбасының жүз нақты қадамын жүзеге асыру аясында қолға алынған қайтарымы мол жобалардың бірі. Сағынғұмаров отбасына тиесілі сүт фермасы ырыс бағдарламасы бойынша қаржыландырылып отыр. Бұл шаруа қожалығы осы уақытқа дейін қой және қазақтың ақбас сиырларын өсірумен айналысқан. Ал сүті мол симментал тұқымды сиырлар өткен жылдың соңында жеткізілген. Ол үшін қожалық иесі ырыс бағдарламасы бойынша 60 миллион теңге несие алды. Бұл қаржы 100 құнажын, ауыл шаруашылығы техникасын және сиыр сауға арналған арнайы аппараттар сатып алуға жұмсалған. Сиыр сауға арналған заманауи аппараттар шетелден жеткізілген. Мұнда бір мезетте 6 сиырды сауатын түрі қойылған. Фермада тәулігіне 1 тоннадан астам сүт өндіріледі. 1 тонна 200 сүтті біз Багратион майзаводына өткіземіз. Тәулігіне бір сиыр 20 литр сүт береді. Бұл фермада сиырларды сауатын жылжымалы аппарат та бар. Екі басқа арналған. Оны көбінде жаңа туған сиырларды сауу үшін қолданады екен. Еліміздегі сүт өнімдерінің жартысына жуығын алдағы 3 жылда ТМД елдеріне экспортқа шығару керек. Елбасының 5 институционалды реформасы бойынша қабылданған 100 қадамда осы туралы нақты жазылған. Сол бағдарлам бойынша біз осы 15-16 жыл 2 жылда облыс бойынша 37 сүт фермасын жаңадан салып құру, жаңағыда ескі фермада модернизация жасау үлкен бағдарлама жасалып, мінекі биыл 100 сиырлық ферманы бірінші жібердік. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының мәліметі бойынша қазір осындай тауарлы сүт фермасын ашуға ниет танытқандардың қарасы мол. Олар мемлекеттің қолдауына сүйенбекші. Яғни пайызы төмен несие беріліп, субсидия төленеді. Сағынғұмаровтар отбасы алдағы уақытта сауын сиырлар санын 200-ге жеткізіп, тағы бір үлкен қора салуды жоспарлап отыр. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербаев, Ермек Иманғазы, Ұлттық арна.